Саламатсыздар ағайын, эфирде Жаухар бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың саны өлмес махаббаттың символы атанған Тәж Махал кесенесі туралы болмақ. Тәж Махал кесенесін кімге арнап салдыртты? Қанша қаражат кетті? Құрылыста қандай құпия бар? Тәж Махалдың құлауы мүмкін бе? Осы төңіректегі сауалдарға жауап беруге тырысамыз. Бұл нысан Делиден 204 шақырым жерде, Агра қаласы жанындағы Жанума өзенің жағалауында орналасқан. Патшаның сүйікті жары Мумтаз Махалға арнап салған. Енді Мумтаз ханым кім? Оның жары Жахан Шах кім дегенге аскем тоқтала кетсек. Жахан Шах атақты Әмір Темірдің ұрпағы. 1398 жылы Ақсақ Темір шапқан үнді елін, кейіннен Бабыр басып алып 1526 жылы Ұлы Моғолстан мемлекеті құрылды. Оның астанасы мұсылман шахтар ту тіккен қала осы Агра еді. Ол мемлекетті Бабырдан кейін ұрпақтары Ғумайын, Акбар, Жахангер басқарды. Ал 1628 жылы Жахан Шах таққа отырады. Ескі Делидің іргетасын қалатып, мұсылмандар орталығы еткен осы Жахан Шах. Моғолстан тарихын термелей берсек, тым тереңдеп кетерміз. Біз әлемнің жеті кереметтерінің бірі Тәж Махалға орылсақ. Жахан патшада әйел де, канизак та көп болған көрінет, бірақ көп сұлудың көркінен бір арудың ажары басым түсет. Ол шахтың сүйікті жары Мумтаз Махал еді. Олардың махаббаты аңызға айнала бастайды. Айдай сұлу жары ертегідей байлықтың бәріне ие. Ең қымбат әшекейлер, ақша бәрі-бәрі оған тиесілі еді. Әлемді билеп тұрмын деп ойлайтын әр патша секілді Жахан Шахта ұрпағы көп болғанын қалаған, гарем ұстаған, бірақ шын махаббатқа тек Мумтазбен бөленген. Олар сезімдерін жасырған емес. Патша бос уақытының бәрін Мумтаздың жанында өткізеді. Екеуі мамыққа малтығып жатып, ән тыңдайды. Мың бұрала билеген қыздардың өнерін тамашалайды. Шахтың әйел етегіне оралып қалуы әрине айналасына ұнамайды. Ислам дініне қайшы деп, имамдарға дейін сынайды. Бірақ Жахан Шах діндарлардың да, басқалардың да сөзіне мән бермейді. Өйткені ол ессіз ғашық еді. Алайда бақытты күндері санаулы еді. Аграда үлкен шайқас басталды деген хабар жетеді. Моғолдар өз жерін тастап, әскери машыққа кете бастайды. Мумтаз Махал аяғы ауыр, ай күні жетіп отырғанына қарамастан, сүйіктісімен бірге аттанады. Бірақ жолда босануы қиындап, денсаулығы нашарлайды. 1631 жылы 17 қаңтар күні 19 жыл отасып, шахтың 14-ші перзентін дүниеге әкелерде аяулы жары Мумтаз қаза болады. Жахан Шах қанша жалбарынса да, тілегі қабыл болмайды. Сүйіктісі дүниеден өткеннен кейін Жахан Шах 8 күн бойы нәрсіз бапты. Тек қана өз емес, қарамағындағы адамдардың барлығына қара жамылуға бұйрық береді. Үндістанның әйгілі билеушісі Жахан Шахтың ертегідей патшалығынан өзегін өртеген қайғысынан айықтырар ештеңе табылмады. Ұлы мемлекетті осында ұстаған билікте көл-көсір алтын, күміс, асыл дүниеде. Үндінің хор қызындай қылықты арулары да жұбаныш бола алмаған. Сыңарынан айырылған аққудай болған патша сүйіктісіне арнап Тәж Махал кесенесін салдырып, өмірінің ақырына дейін соған қарап, шерін тарқатып өткен екен. Аңыз бойынша Мумтаз Махалдың соңғы арманы әлемде жоқ қабір тұрғызу болған дейді. Шах оның арманын орындайды. Ақ мәрмәрден қашалған Тәж Махал әлем тамсанған сәулет үлгісі болды. Бір
1630 жылы кесененің құрылысы басталады. Орта Азия, Парсы, Таяу Шығыс елдерінен 20 мың зергер ұсталар жұмылдырылып, құрылысты 1643 жылы аяқтады. Тәж Махалдың құбыласында қызыл құмнан салынған мешіт, шығысында қызметкерлер жататын тура соның көшірмесі салынған. Мазарға симметриямен салынған екі үлкен қақпа арқылы кіреді. Ол басқа аудандарға бөлінген қаражаттың, астықтың бәрін осы кесенені салып жатқан құрылысшыларға жұмсайды. Сәулет ғимаратты салу үшін байлығын да, құлдарын да аямады. Бар арманы сүйіктісінің соңғы арманын орындау еді. Мазар тұтастай ақ мәрмәрден тұрғызылған. Қабырғаларындағы аса шеберлікпен кескінделген Орта Азиялық ою-өрнектер қолдан қашалып жасалған. Таң шапағымен қызғылт түске, күндіз ақшаңқан түнгі, ай сәулесімен күміс түске боялатын мөлдір ақ мәрмәрді акрадан 300 шақырым жерден алдыртқан екен. Ең кереметі, кіре берістегі құран сүрелері қара ақықтан, ал қабырғалардағы әшекелер мен гүлдер қызғылт ақық. Малахит, жақот, нефриттен жасалып, мәрмәр тастың ішіне ойып салынған. Әлемдегі ең ірі гауһар тас Кохинур осы мазарда тұрған. Кейіннен ағылшындар елдеріне алып кеткен. Қазір ол Лондонда сақтаулы. Дегенмен шахтың әйел моласына осынша шығын шығаруы кедей халықтың наразылығын тудырды. Бұл наразылық жаһан шахтың қара мәрмәрден өзіне де кесене тұрғызып қоюға кіріскен естігенде үдей түседі. Қара мәрмәрден салынатын кесене де Тәж Махалдың көшірмесі болу керек еді. Жамуна өзенінің екі жағасында жатқан қос мазардың арасын көпір жалғауы керек болатын. Алайда сырттан келетін шапқыншылықтан қажыған мемлекеттің қазынасы тағы бір қымбат ғимараттың құрылысын көтере алмайтын болды. 1658 жылы 30 жыл ел билеген жаһан шахты ұлы Аурангзеп ығыстырып, қызыл бекініске қамап қояды. Шах абақтының терезесінен ақшаңқан мазарға телміре қарап егілумен болған екен. Ол 9 жыл қамауда отырып, торға көз жұмады. Ұрпақтары шахта сүйіктісінің қасына арулап қояды. Осыдан 5 жыл бұрын 2011 жылы әлемдегі ең ұлы сәулет нысандардың бірі Тәж Махал құлауы мүмкін деген мақала шыққан болатын. Үндістан ғалымдары ғимараттың қызыл ағашпен шегенделген іргетасының үгітіле бастағанын айтып, сондай-ақ кесене жандағы Жамуна өзенінің суының азаюы да алып құрылысқа әсер етіп жатыр деп бүкіл әлемді шулатып еді. Алайда Үндістанның сәулет басқармасы бұл болжамның жаңсақ екенін жариялап, тарихи ғимараттың жақын болашақта құлауы мүмкін емес деген ақпарат таратты. Олар кесенені үнемі тексеріп тұрады екен. Иә, 5 жылдай уақыт өтті. Тәж Махал кесенесі орнында, бүлінбеді, құламады да. Жиырма екі жылға созылған өлмес махаббаттың нышаны болып саналатын Тәж Махал әлемдегі жеті кереметтің бірі. Төрт құбыласында төрт мұнарасы, биіктігі 74 метр 5 күмбезі бар ақ мәрмәрден салынған мазар үнді сәулет өнерінің тамаша үлгісі ғана емес, бүкіл жер жүзінің мақтанышына айналған әлемдегі жеті кереметтің бірі. Бүгінге ұсынған жауқарымыз осы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.